Сәлем достар, сәлем Нұрай және бүгінгі видеоны мукбак менде донермен және яблочный газированный сок болады. Міне бүгін мукбанг менде қазақша болады. Бұрынғы 4 мукбанг орысша болды. Міне бүгін қазақша. Мен өзімнің историямды айтамын. Сондықтан донер. İçinde қоспалары. Мен бүгін осыдан прическа жасадым. Нормально. Міне, достар. Мен қазір 7-ші оқушымын. 7-ші сыныпта оқимын. Мектебімде. Міне. Менің достарым бар. Осы жылы көбісі кетті. Біздің сыныптан себебі олардың ешқайда түсті сондай. Міне, сондықтан құттықтаймын. Бізге тағы да ұлдар қосылды. Көптеген 3 жыл ма солай. 2 қыз келді. Мектепте обычно жизнь қазір біз дистанционкада оқимыз. Это как-то нашар деп ойлаймын. Білімді көп ала алмайсың дистанционный, себебі кейбіреуі видео қосып қояды да кетіп қала береді. Сондықтан барып оқыған дұрыс деп ойлаймын. Газированный сок төсек. Бірінші рет ішіп тұрмын мен есімде. Мен мұндай негізі жақсы көрмеген, бірақ нормально болып қалды. Міне, енді тонерик. Уже бір апта болды түсірмеген мукбанг, сондықтан осы күні түсіремін деп ойладым. Сол үшін магазинға барып келдім бүгін. Міне, жейміз. Достар, сіздер біліңіздер, мен қатты нәрселер жей алмаймын, себебі менде брекет тұр, міне. Істің жерінде. Соны кеше тартты. Брекетті қысқартады, ана жерін сынады, есігін жабылады. Менің жағдайым. Сондықтан мен қатты нәрсе жей алмаймын көп. Кесіп тастаймын мен. Хорошо, достар. Аппетитно вообще. Демдеген. Міне, скоро достар мен микрофоным келеді. Сіздер білмесеңіздер, ол микрофон для видеоблогеров. Видеода түсірсем болады өзінің өмірінен. Навигу сәріп қояды. Міне, вот
келе жатыр уже. Заказ беріп қойдық. Енді оны күтеміз достар. Сонда жақсырақ шығады деп ойлаймын. Өте қатты сендім, прям вообще кулачки держим. Не. Осындай история достар. Сосын менің бір подружкам бар, Нұрдана деген. Ол біз бірінші класстан бері жүрміз. Ол өкінішке орай 5-ші сыныпта, 6-шы сыныптың соңында кетті. 6-шы сыныптың қыс болды, сол кезде кетіп қалды өкінішке орай біздің мектептен, сыныптан. Себебі оған өте алыс болды бұл мектеп. Өзіне жақын мектепке барды, сол нишқа түсем деп ол түспей қалды өкінішке орай. Бірақ мен сендім, қолдадым. В следующий раз получится, Нұрдана. Сенімдім. Мне. Мен кішкентай кезімде бір маленький дачада тұрдым, бірақ қаланың ішінде бір кішкентай үйлер болады ғой, осындай жер үйлер. Вот. Сол үйді менің әкем салды. Бұрын біз бір комнаталық үйде тұратынбыз. Коммуналка деген сияқты бар ғой. Сол жерде тұратынбыз. Сосын ол жерде мен туылған соң көп адам болып кетті. Менің әжем болды. Менің Алматыдағы тәтелерім келді. Солай бір комнаталық коммуналкалық үйде тұра алмадық. Сондықтан менің әкем өзі үй салды. Не верится. Өзін үй салды. Двухкомнатный и кухня бар. Вот. Огороды бар. Сосын күшті болды. Сосын маған әкем качели істеп берді. Сосын күшті болды ғой. Менің детством дачада өткеніне мыңда бір шүкір. Себебі маған қатты ұнайды. Дачада туылған күшті. Менің еще бір подружкам болды, соседка. Вот. Ол менің лучший другом болды. Лучшая подружка, то есть Адия деген. Он всегда он үйіне барамын, ол менің үйіме барады, солай ойнаймыз, киім-кешекпен. Ой, не істемейді деп ойласаңыздар. Мен сіздерге альбомды көрсетсем вообще таластырсыздар. Ой, детство күшті болды достар. Сосын біз 2014 жылы көштік. Жаңа үйге, осы үйге. Уже біз осы жерде 6 жыл жүрміз. Енді Құдай қаласа 3 жылдан кейін, 3 жыл или 2 жылдан кейін көшеміз деп сенімдімін. Бұйырса. Не, уже 3 комнаталық үйге көшеміз. Но біз 2 комнаталық зал және спальня. А мен хочу өзімнің комнатам болу. Күшті. Тағы кішкене істеп жейін. Самый вкусный жеріне келді достар. Достар, комментарияға жазыңыздар. Қандай келесі видео түсірейін, қандай тамақпен. Менде хлопья болды, лапша, бургер. Тағы бір видео болды.
чипсы болды еще, иә. Мынау 5-ші видео. Донер. Келесі видео қандай болсын? Комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, менің сол 4 видеомды қараңыздар. Өте қызық, өте дәмді. Рекомендую сіздерге. Менің каналыма басып, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Видео қатты қуанышты болады. Менде уже достар 64 подписчик, сіздерге көп рахмет. Мен мукбангты создавать еткеннен бастап сіздер уже активничаете, көп жазып, сіздерге өте көп рахмет. Қолдауларыңызға, поддержкаларыңызға көп рахмет. Бүгін погода не очень. Андай бүгін жаңбыр жауады ғой деймін бүгін. Сағат, білмеймін, кешке қарай жауатын шығар. Аппетитно смотреть. Мен самый любимый донер жасайтын, бургер жасайтын магазин. Налык. Андай жұмсақ тым. Осы. Міне біз осы үйге көшіп келдік. Өте қуанышты болдым прям. Сосын менімен бірге мысығым келді, Мурка деген. Мурка деген мысығым, ол аппақ белоснежка болды. Маған дача тұрғанда солай сыйлық берген маған ата-анам. Сосын біз осы үйге көшкенде ол балконда жатты. Жаз болды ыстық, сондықтан балконда үйшігін салып қойдық и күзіреп жатты. Сосын біз отпускқа шыққанда біз Алматыға бардық. Сосын қайтып келгенде қарағанда уже ода 4 кішкентай дәп-дәпті сондай нелер жатты, мысықтар жатты. По-моему, 3-ақ и 1 қара болды. 3 қыз и 1 ұл мысық болды. Бір ұл мысықты көріп, мен тәтем сол алып кетті. Кешіңіздер. Топ қалып отырмын. Алып кетті, сосын енді өсірді. Олың атын Тедди деп қойды. Ол 7 жыл өмір сүрді. Бірақ жоғалып кетті. Сосын ол мысықтар туды, сосын біз қатты қуандық. Сосын бір сол ермен бірге тұрдық. Сосын ол кішкентай мысықтар гүлге сие бастады. Не, вам не послышалось. Сие бастады, и мама жынданып, оны сатып жіберді. Жай бере салды. Бір зоомагазинге ма солай. Бере салды, сосын бір ұлды Тедди деген бар ғой, алып кетті мен тәтем. Вот. Мурка
республиканы біз дачаға барып тастадық, сол бұрынғы үйде тұрып едік қой, сол жерге барып тастадық. Сосын уже келгенде ол болмады. Мен обязательно өскенде, достар, өскенде өзім бөлек тұрғанда мен мысық алам, британский алам, андай золотистый цвет, пушистый емес, потому что пушистый мысық алсаңыздар, онда ол диванда жатады жүні, өзінің футболканда жатады, так что керек емес. Жүнікі кішкентай ғана алу керек. Вот. Сіздер мысық алсаңыздар, сіздерге хомяк болмау керек, достар, сразу айтайын. Әйтпесе ол жоқ қой мүмкін. Менде қазір Тимош деген менің хомягым бар, ол қазір ұйықтап жатыр. Мен оны теплое место қылып помещила, потому что дала суық, плюс 7 градус па солай, оларға плюс 15 градустан асу керек температура комнатаны. Вот, сондықтан сол жерге ұйықтап жатыр, жылы жерде. Достар, еще оған кешенің алдында оған 7 ай болды. Ура! Хомяктардың календар бойынша оған уже 2 жыл. Прикиньте. А біздіңше 7 ай. Надеюсь, ол көп өмір сүреді. Мені тастамайды. Себебі мен уже қатты привязалась к нему. Тимошкамен. Жақсы ғой. Пухлячок мен. Да, кучик салған. Тағы бір кот істейік. Мен қазіргі целім ол 100 подписчик. Солай өсе берсең, 1000-ға жетесің. Сіздер комментарийға жазыңыздар, тағы да айтып жатырмын. Комментарийға жазыңыздар, не жеймін. Себебі мен білмеймін, не жерімді даже. Осынша мағыз достар. Достар, мен бәрін жей алмаймын, сразу айтам. Сегодня уже тойып қалдым. Скоро закончим. А сколько будет резолвойка? Сосын біз 2017 жыл болғанда біз ремонт жасадық. Бәрін ауыстырдық. Енді осы жыл тағы жасадық ремонт. Обойларды ауыстырдық. Не осындай бойлы. Осындай шкаф алдық. Көптеген нәрсе алдық, сондықтан. Осы жыл тоже неплохой, но коронавирустан плохой. Қашан бітеді екен. Енді екінші волнасы октябрьді басталады дейді. Басталмаса екен. Жаман достар. Ұнамайды ма? Осылай 2015, 2016, 17, 18, 19, 20 деп осы жылға да келдік. Енді келер жылы барлығы аман сау
сау жақсы ғұмыр кешеміз деп ойлаймын және сенемін оған. Міне сіздерді қатты жақсы көремін. Сіздермен болған Нұрайка